Сәлем, достар, қалайсыңдар? Ал, лайк басып тіркелеміз. Бүгін бізде үлкен той. Міне, біз Әминаның киімдерін дайындап, Акуна екеуі киімдерін дайындап қойдық. Амина, мына жақта отырып Амина. Міне, Киімі бізде. Бүгін той болады, яғни ең соңына дейін қалай болатынын көргілеріңіз, тамашалағыңыз келсе, әрине, лайк басып тіркелеміз. Расул батырымыздың 1 жас тойы өте қызық болады деп, достар. Батыр. Дайындап қойдық, де. Мен деген, мен ұйықтап тұрғанда сол киеміз ба? Сәлем, достар, лайк басып келеміз, пока. Иә, дайындық, ертең тағы да шығамыз да. Иә, сосын бізде тойға түсеміз. Сол үйді қосамыз, сүтті қосамыз, сол жақта істейміз. Ал Билейміз, ә? Иә, билейміз. Сен маған, сен посуданы жуасың, мама. Ойбай, посуды жуамын ба? Иә, тойда. Ал мен ше, Атырды. Ал мен деген ана шашу тектірем. Шашу. Шашу. Шашу Иә, тектірем. Шашу тересіңдер, иә, барлық. Шашу тереміз, тілек айтамыз, иә. Ал бізде бүгін Нұрасылдың мамасы, тойдың иесі, жеңешеміз бізде макияж үстінде. Қазір қандай сұлу болып шығады біздің жеңешеміз. Ал оны ары қарай да көру үшін, қалай шығады, қалай той басталады, Әмина не киеді, макияж қалай болып шығады, тамашалағыңыз келсе, достар, міндетті түрде арнаға подписаться етіңіз, қоңыраушаны басыңыз. Болды, ары қарай осы тойдың жалғасын сосын салатын боламыз. Кәнекей, достар, 1000 подписчикке жеткізейік.